Алармыз насылдым. Сәлем сүйкімді көрермендерім. Ертең 6 мамырға жалпы болжам қаралық. Сәрсенбінің сәті. 19 ай күні кішкене ауырлау күн. Сондықтан ешкімге сөз қайтармаңыз, ешкіммен жұлыспаңыз, ешкіммен ұрыспаңыз. Қанша жындансаңыз да, ашулансаңыз да, өз-өзіңіз сабырға шақырып, тыныштықта болыңыздар. Өйткені кішкене ауырлау күн. Сол жалпы болжам қаралық. Қанша ауыр күн болса да, ертең үркер өз деген дегізет деп па, жақсы көрген адамыңыз келе жатыр. Сый-сияпатпен. Оған ашуланбаңыз. Мысалға бірдемесі ұнамай қалса, ашуланбаңыз. Өйткені ол таза ниетпен келеді. Сондықтан, өзінше болмай қойыңыз. Сізге жараспайды өзінше болу. Өйткені бұл ер азамат сізге шынайы, шын ниетпен келе жатыр. Ұрысып, төбелесіп, алдындағыдай ондай айтпаңыздар. Мына жерде бір қиындықтар болған екен, оның бәрі аяқталады, ертең аяқталатын күн. Сондықтан өте жақсы, қанша ауыр күн болғанмен ауырлықтар бітетін күн екен. Жұмыста сізге біреу бірдеме деуі мүмкін, бірақ ол жаман нәрсе емес, оны керісінше ресурсқа айландырыңыз. Мейлі жаман сөйлесін, мейлі тістеп сөйлесін, мейлі шайнап, ащы сөйлесін, ол сізге керемет бір тәжірибеге кейін керек болады. Сондықтан алғыс білдіріңіз да, ол адамды өз жайына жіберіңіз. Мына жерде бір сізге бір сынақ болады. Сіздің тәтті күшіңіз, құтыңызды алуға бір ер адам қатты энергетикалық вампирлер дейді, қансорғыштар, қанішерлер, сондай бір жағдай болады. Одан қалай құтылуға болады? Ақымақ, аңқау функциясын қосыңыз. Сондай. Біз топаспыз ғой, біз сондай аңқаумыз ғой, сондай аңғалмыз ғой, Әйтпесе, егер ерегісетін болсаңыз, сонда күш қасиетіңізді бүйтіп алып қояды. Бір әйелде ертең бір айқай шығаруы мүмкін. Сіз бұл жерде сүттен ақ, судан таза бола қойыңыз. Аңқау бола қойыңыз. Аман есен болыңыз.